су тасқынан зардап шеккен аудандардың бірі Тайынша. Мұнда төтенше жағдай жарияланып, облыстық және түркістандық құтқарушылар тартылып, тынымсыз еңбек етуде. Дегенмен қауіптің беті әлі де қайтар емес. Осы орайда жергілікті жомарт жандар мәрттік танытты. Аудан кәсіпкерлері күрделі жағдайда техника бөліп, жұмысшыларын бағыттап, ортақ іске араласуда. Ал кейбір бизнес өкілдері басқаша қол ұшын созуды шешкен. Олар тұрғындарға азық-түлік пен керек-жарақ заттарды жеткізуде. Красная Поляна ауылдық округінде Зеленая Луга серіктестігі су тасқынымен күресіп тұрғындарға жәрдем етуде. Аламандық елді мекенінің маңындағы жол учаскесін ашу кезінде Тайынша майы, Бесқарағай, Ильичевка астық, Архмантар серіктестіктері арнайы техникаларымен жұмыс күшін жұмылдырды. Енді бірі кей ауылдарға бөгетті нығайтуға, қаптарды инертті материалмен толықтыруға жәрдемдесуде. Астық Стим жауапкершілігі шектеулі серіктестігі Константиновка, Краснокиевка учаскесінде жол бөлігін қалпына келтіру жұмыстарын жүргізуде. Сондай-ақ Тайынша ауданындағы 20-дан астам кәсіпорын халықты азық-түлікпен қамтамасыз етіп жатыр.